Бүгін облыстық ардагерлер кеңесінің кезекті 4-ші пленумы болып өтті. Онда аға буын өкілдері рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұрпақ тәрбиесіне атсалысу мәселесін талқыға салды. Ұсыныстарын ортаға салып, алдағы жұмыс бағытын нақтылады. Рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыруда ардагерлер алғышептен табылуы тиіс. Бұл пленумға жиналғандардың ортақ пікірі. Расымен де кейбір аудандарда ағабуын туған жерді түлетуге бағытталған ізгі істерге ұйытқы болуда. Жастарға бағыт бағдар беріп, оң бастамаларға үндеп отыр. Осы рухани жаңғырудың бағдарламасы бойынша өздері өзі туған жерге келіп, ауылыменен танысып, ауылдың жасалып отырған жұмыстарымен танысып, әлде де жасалатын жұмыстарын қалай екенін белгілеп, соған өздерінің үлесін қосу мәселесіне үлкен бағыт берген. Аға буын оларға бағыт бағдар беріп отырды. Қариясы бардың қазынасы бар. Аға буын ұзақ жылдар бойы жинаған тәжірибесін ұрпақ тәрбиесінде пайдалануы керек дейді облыс әкімінің орынбасары Ғабидолла Оспанқұлов. Өйткені жастарға төнген қауіп-қатер көп. Әсіресе теріс діни ағымның жетегінде кеткендермен күресте ақсақалдардың ақылы артық етпейді. Ұлттық қауіпсіздік комитеті террористік актіге дайындалып жүрген жастарды, қоғам мүшелерін құрықтады. Қаруларын дайындап, жоспарларын құрып, қай жерде жарылыс жасаймыз деп жүрген азаматтар, солар қоғамда жүр. Міне, соны алдын алу үшін біз барлығымыз кірісейік ағайын. Мына былтырдан бері біз осы дәстүрлі емес діни ағымдармен жұмыстанып жатырмыз. Жалпы мына ханафи мазхабына өткізу туралы жұмыстар жүргізіп жатыр. Енді жылдың басында 1500-ге жуықтай сондай азаматтарымыз болса, қазір біз оны 200-ге дейін төмендетіп, сол 1300-де қалып отыр. Осы орайда елге сыйлы сөзі өтінді ардагерлер. Діни ақпараттық топтардың құрамына енгенін жөн. Олар ұлттық дәстүрге негізделген діни қағидаларды түсіндіріп, жаза басқандарды тура жолға салуға үлес қоспақ. Ардагерлер, біздер ақылшы болып, ақылшы ретінде әрине жұмыс жасауымыз керек олармен. Сол жөнінде байланысымыз мықты, жасап та жатырмыз. Бірлесіп көтерген жүк жеңіл дейді, сондықтан бірлесіп жасаған дұрыс. Өңірімізде 80 мыңнан астам зейнеткер бар. Оларға мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған қолдау жан жақты. Түрлі әлеуметтік көмектер көрсетіліп, коммуналдық шығындарын өтеу мәселесі де қарастырылған. Ал бүгінде адамдардың қызметіне мұқтаж 3 мыңнан астам жалғызбасты қария мен бірінші және екінші топтағы мүгедектер арнаулы әлеуметтік қызметпен қамтылып отыр. Рауан Дәлей, Ербол Меңдіғалиев, Елдар Аюпов, Ақжайық арнасы.